Ойу көркем сурет галереясында қазақстандық 5 суретшінің Стамбульский вая жатты топтық көрмесі ашылды. Түркияда шығармашылық іссапарда болған авторлар көрген білгендерін сезіммен, эмоциямен бергісі келген. Мәселен, Нелли Бубе өзінің Босфорға саяхат атты жұмысында дәуіріш шапанның түрік қонақжайлылығын білдіретін символ ретінде бейнелеген. На выставке представлены 22 работы. Көрмеге 22 жұмыс қойылған. Техникасы кенеп пен май. Әрі суретшілердің әрғайсы әралуан. Сондықтан көрме бір арағанда бірдей болып көрінгенмен, негізі әртүрлі бақытта. Келушілердің барлығы галереяны еркін тамашалап, қалаған затын сатып алады. Көрме 30 сәуірге дейін жалғасады. Кіру тегін. Алматы арт-галереясында қазақстандық суретші Раис Баширидің «Экспрессия природы» атты жеке көрмесі келушілерге есігін айқар ашты. Экспозицияға автордың ертеректегі жұмыстарымен қатар кейінгі уақыттардағы туындылары қойылған. Менде таза реализм бар. Реализм жартылай авангардты жағдайда өтеді. Сондықтан осы көрмеде мен өмірдің кейбір сәттерін көрсеткім келді. Өнертанушылардың пікірінше Баширидің туындылары табиғатты эмоционалды қабылдауға негізделген. Бір көргенде бейберекет салынған картиналар анықтап қараған соң көрерменді шексіз құпия өсімдік әлеміне тартады. Көрме 23 сәуірге дейін жалғасады. Кіру тегін. На большинстве вызовов скука. Он бірінші сәуірде Алматы кинотеатрларында басты рольді Брюс Уиллис сомдайтын атауы ерекше «Клин Клином» атты қылмыстық жаңа фильмнің тұсаукесері өтеді. Картина сюжеті қылмыскерлердің жұмысқы жоспарына түсіп қалған өрт сөндірушінің айналасында өрбейді. Егер ол қылмыскерлерге қарсы куәлік етсе, өзінің сүйікті әйелінің өмірін қауіп-қатерге тігеді. Бас кейіпкер шиеленіске толы шырғалаңнан аман шығып әділдік орната ала ма? Бұл сауалдың жауабын фильмді көрген соң біле аласыздар. Картинаның ұзақтығы 97 минут.